Не істеп отырсыз? Демалып отырмын, демалыс қой. О, демалысыңыз бітті. Ха? Ауылдан Света әпшем келе жатыр. Қойшы. Иә, қазір ғана звондады маған, үйдесіңдер ма деп. Өзіміз кеше ғана қонақтан әрең құтылып едік қой. Оны айтсаңызшы енді. А, тоқта, тоқта, қазір. Алло, ой, Света әпше, қалайсыздар? Сізді келе жатыр деп сондай қуанып. Иә, үйде ет салып отырмыз как раз. Бірақ не ғой, Света әпше, анау кімдер ше, Самалдар үйде бар. Иә, кеше келген ғой. Бір аптаға кепті. Соны енді екеуіңіздің араласпайтыныңызды білемін ғой, соны келе бересіз ба? А, келмейсіз, иә? Ай, иә, келмейсіз. Онда басқа күн шақырамын сізді, иә? А, аха, жақсы. Ай,